Шарлын жалғастырамыз. 68 жастағы қала тұрғынын танысы тақырға отырғызған. Жәбірленушінің сөзінше, күдікті телефонды қолды қылып, банк қосымшасы арқылы 4 миллион теңгесін басқа есепшотқа заңсыз аударып алған. Бұл туралы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Жедел іздестіру шарасы кезінде 30 жастағы күдікті ұсталды. Қазіргі уақытта ақпараттық жүйеге заңсыз кіру жолымен жасалған ұрлық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері басталды. Жалпы полицейлер бір тәулікте 4 қылмысты анықтаса, оның 3-і интернет алаяқтыққа қатысты болып отыр. Балалар әдебиетінің бәйтерегіне айналған Бердібек Соқпақбаевтың туғанына биыл 100 жыл толды. Бір туар жазушының айтулы мерейтойына орай Әбілда Тәжібаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында Қазақтың дара жазушысы атты әдеби сазда кеш ұйымдастырылды. Жетімдік пен жалғыздықтан, жеңістер мен жеңілістерден тұратын тағдыры бар дара жазушының шығармаларынан монолог оқылып, ақын жазушылар қаламгер туралы естеліктермен бөлісті. Кеш қонақтарымен жас көрермен назарына жазушының өмір жолымен ұштасқан кең көлемді кітап көрмесі ұсынылды. Сонау кеңес дәуірінің өзінде де сол өзін қоғамға, өмір сүріп жатқан қоғамға деген көзқарасын ашық айтып жүрген жазушылардың, қаламгерлердің бірі болған. Бұның өзін ол кісінің батылдығы, мінезіне біткен қайсарлық деп білеміз. Неге мысалы сіз балаларменен жазушысы болдыңыз, неге өзіңіз үлкен кісілерге де арнамадыңыз деген сұрақтар қойылған, сол кезде ол айтқан. Мен өмір сүрген дәуірде, мысалы, үлкен кейіпкерлерімнің аузына салатын болсам, ойымды, үлкен жастағы, онда мен сол кезде ұсталып кететінем. Ал балалардың аузына салған, ол еленбейді. Баланың аузымен айтылғанға көбіне мән бере бермейді. Бірақ ол өмірдің шындығы екендігі кейін дәлелдеді дейді. Мінекей өзіміз көріп отырмыз, ол кісінің шығармаларының өміршеңдігін, ол кісінің қолтаңбасының мәңгілік екендігін көрсетеді.